Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз орама ханым жасайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына шейін болыңыздар. Ең алдымен салмасын дайындап аламыз. Картофелімізді турап ыдысымызға саламыз. Және пиязды мен барлығын алдын ала турап алдым. Сәбізімізді саламыз. Барлық керек көкөністерді салып болған соң үстіне дәміне қарай тұзымызды саламыз. Паприкамызды саламыз. Паприка әдемі түс беріп дәм кіргізеді. Паприкамызды сеуіп болған соң оның үстіне қызыл ащы бұрышымызды себеміз, болмаса қара бұрыш та бола береді. Оны сеуіп болған соң оның үстінен жаңа сұйық майымызды құямыз. Егер фаршымыз майсыз болса, сұйық май құямыз. Қатты майлы болса, сұйық май қажет емес. Барлығын құйып болған соң дәмдеуіштерді оның үстіне тартылған етімізді, яғни фаршымызды салып, барлығын араластырамыз. Кезекте бір ыдысқа суымызды құйып, дәміне қарай тұзымызды салып, үстінен азырақ сұйық майымызды құйып, електен ұнымызды өткізіп салып, қолға жабыспайтындай етіп, жұмсақ қамыр илеп аламыз. Қамырымызды илеп болдық, 10 минутқа демалдырып қоямыз. Демалған қамырымызды алып, мен бұл жерде 8 бөлікке бөлдім, майда-майда зуаларға бөліп алдым. Өзімізге ыңғайлы етіп бөліп аламыз. Қамырымыз өте әдемі, жұмсақ, жұқа болса да жыртылмай шығады. Бөліктерге бөліп болған соң тағы да 10 минут демалдырып алып, қамырымызды жаямыз. Қамырымызды жайып, бетіне сұйық май жағып аламыз. Оның үстіне жаңағы дайындалған салмамызды салып, осылай рулет сияқты етіп орап шығамыз. Әр ораған сайын ортасына міндетті түрде май жағып шығамыз. Барлығын орап болған соң бетіне май жағып манты қазанымызға қойып, қайнап тұрған суда 1 сағат пісіріп аламыз. Міне біздің ханымыз дайын болып шықты. Мен осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер. Қалауларыңызша бетіне подлив немесе аскөк сеуіп бере бересіздер. Қамыры жұқа болса да жыртылмай, езілмей піседі. Сау болыңыздар.